Құшағы ыстық, құлашы кең байтақ өлке. Еліміз тәуелсіздік алған тұста мемлекетіміз үшін ең жауапты кезеңде тұрдық. Бүгінде тұрақтылықтың тұтқасына, бірлігіміздің бастауына, ұлттар арасындағы достықтың алтын көпіріне айналған Қазақстан Халқы Ассамблеясының еліміз үшін маңызы зор. Заманның аласапыран кезінде тағдырдың жазуымен ұлан байтақ жерімізге көптеген ұлт өкілдері жер аударылып келіп қоныстанды. 130-дан астам ұлт өкілінің бір ананың баласындай ырыс пен ынтымақта өмір сүріп келе жатқандығы бұл сөзімізге айға. Елімізге келіп қоныстанған ұлт өкілдері мен ұлыстар үшін қазақ жері киелі алтын бесікке айналды. Тілі бөлек болғанымен тілегі бір, ұлы достық мәпелеген жүрегі гүл. Қазақстан бар ұлысқа бір шаңырақ, қалмастан шаттығымыз тіреп тұр. Қуаныштан желпіп дейді күндігін, бар халықтың бірлік бойы күн бүгін. Халқым мәңгі ғұмыр кешсін бақытты, бір тамырмен байлап қойған кіндігін.